Отан соғысы ардагерлеріне әлеуметтік көмек көрсету міндет, оны бәріміз жақсы білеміз. Қан майданда жан берсіп, жан алысқандар қатары жыл санайып, азайып барады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіндегілердің мәліметінше, былтыр дәл осы уақытта елімізде 1025 Ұлы Отан соғысы ардагері болса, биыл 665 қана қалыпты. 665. Өкінішке орай, қатары сересе қариялардың құрметке бөленуі әдеттегідей жылына бір жеңіс күнде ғана көзге көрінеді. Неге түскі форматтың сараптама бөлімде осы сұраққа жауап іздейміз? Қымбатты көрермендер, сіздер де өз пікірлеріңізді білдіре аласыздар. Ол үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, экранда көрсетілетін дәл қазір мен назарларыңызға ұсынамыз QR-кодты сканерлеп, біздің әлеуметтік желімізге өтсеңіздер болады. Ол жерде бүгінгі күн сауалы бар, қазір назарларыңыз ғаусынайын, мемлекетті қарттарды қажетінше қамқорлыққа алған ба? Және бірнеше нұсқа берілген. Я, зейнетақылары артып әлеуметтік көмектер көрсетіледі. Жоқ, қарттар әсіресе соғысқа қатысқандар 12 ай қамқорлыққа алынбайды. Қарттарға қамқорлықты тек мемлекет жасамауы тиіс, әр адам өзінен бастау керек. Және өз пікіріңізді білдіруге болады. Қымбатты көрермендер, атсалысып белсенділік таныта отырыңыздар. Және өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздер дауыс беріп пікір қалдырғанша, соңғы жаңалықтармен бөлісейін. Жеңістің 76 жылдығы қарсаңында Қазақстан үшін айтулы тарихи жағдайлар орын алды. Мәселен, Рейхстагқа алғаш жеңіс туын тіккен қазақ батыры Рахымжан Қошқарбаев пен Григория Болатов екені дәлелденіп тарихи әділдік орнады. Оған қол жеткізген жерлесіміз Болат Асанов. Тарихшы Владимир Путинге жеделхат жолдап, батырларымыздың ерлігі ресми түрде мойындалды. Ал күні кеше Ақтөбе әуежайына Батырғыз Әлия Молдағұлованың есімі берілді. Сәуір айында Ржев маңында табылған үш қазақстандық солдаттың денесі елге әкелінді. 2019 жылы Ленинград облысында анықталған отандастарымыздың мүрдесі де Қазақстанға жеткізілді. Соғыс және саясат әлем Ұлы Отан соғысынан сабақ алды ма? Қан майданда жоғалған қаншама қазақстандықтың қайда жерленгені әлі де белгісіз. Іздеушісі барлар ғана табылу жатыр. Ал ұрпағы жоқтар жат жерде қала береді. Бастысы бұрынғыдай бомбалардың астында емес, бейбіт ашық аспан астында. Бірақ бабалардың қанымен жеткен жеңісті қазіргі ұрпақ бағаламай жүрген жоқ па? Отан соғысынан әлем елдері сабақ алды ма? Бұл сұрақтардың жауабын дәл қазір соғыстың ортасында болып қайтқан қазақстандық ауған қақтығыстанның ардагерлерінен сұрап білеміз. Бізбен тікелей байланыста таныстырып өтейін. Баблан Баяхметов ауған соғысының ардагері және Жангелді Мақашев. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер. Жеңіс күні құтты болсын, енді алда келе жатқан біріншіден өздеріңізді құттықтап қояйын. Және Жангелді Баблан Сұлтанұлы, сауалымды ең алдымен сізге жолдасам. Ауған соғысы 1979 жылдан 1989 жылға дейін жалғасқан білеміз. Сонда Қазақстаннан 22200-ден астам жауынгер интернационалдық міндетті атқарды. Олардың 924-і сұрапыл шайқаста ерлікпен қаза тапты. 21-і адам хабар ошарсыз кетті. Тарих беттерінде кейбір деректер айтылмай, әділдік орнамай жатады. Оған мысал жаңа ғана өзім айтып өткен Рахымжан Қошқарбаевтың Рейхстагқа ту тіккені. Дәл осындай жағдайлар ауған соғысы кезінде орын алды ма? Әлі де ашылмай жатқан жағдайлар бар ма? Бар, ондай жағдайлар бар. Кейбір деректерді сол кезде орденге әртүрлі ерлік үшін марапатқа жіберген, сол кейбіреулердің әлі де келіп жатыр. Құжаттар, кейбіреулерінің құжаттары өтпеген, кейбіреулері архивте қалып жатыр. Сол Подмосковьядан архивте. Сондай жігіттер, әлі оны тосып отырған жігіттер де бар, ерлік жасаған жігіттер. Ондай тарихта ондай болып тұратын болу керек. Оларды енді ашу үшін, иә, Жангелді мырза, өзіңізден сұрайық, сіз бұл салада жақсы саланы жақсы білесіз. Жангелді мырза, енді сіздер осы мәселені шешу үшін қандай да бір жұмыстар атқарып жатырсыздар ма? Әрине, мен қаруласыма қосыламын. Енді соғыс болғасын, ол әртүрлі жағдай болады. Оның зардабы болады. Жалпы айтайын деген, біздің Қазақстаннан жаңа дұрыс айтасыз, 22000-дей ауған ардагері қатысты соғысқа сарбаздар. Оның қазір оралып аман есен елімізде жүріп жатқан 16000-нан аса, барлық өңірлерде облыстық, аудандық және республикалық ұйымдар бар.
ең бастысы патриоттық тәрбиемен айналысып жатыр. Мынау сол 79-89 жылдары болған соғыста бәрі бірдей марапат алып деп айтамаймыз, өйткені оның бағаланбай қалған жағдайлар да бар. Оның қанша офицерлеріміз бар, сарбаздарымыз бар. Тіпті Кеңес одағының батырына кезінде ұсынылған Бақытжан Ертаев, мына қара майор дейміз, Борис Керімбаев сияқты атақты азаматтарымыз да және сарбаздарымыз да бар. Дегенмен де біздің қазір тәуелсіздік егемендік алып мына 30 жыл болды. Осы 30 жылда біздің елбасымыз, президентіміз, тұңғыш президентіміз қолдап сол Ауған соғысының ардагерлеріне қазіргі таңда мына мемлекеттік наградалар жыл сайын тапсырып тұрады. Оның мына соғыстағы қатысқан және қазір патриоттық тәрбие беріп жатқан қоғамдық жұмысын елеп жыл сайын Ауған соғысының ардагерлеріне мемлекет тарапынан жаңа мемлекеттік награда ұсынып жатыр. Ол да бір үлкен бізге мемлекеттен деген жаңа көзқарас. Дегенмен де бұл жұмысты ары қарай жалғастыру керек, өйткені еленбей қалған ардагерлеріміз бар. Ал бұл мемлекеттен жасалып жатқан көмек сіздердің көңілдеріңізден шыға ма, Бабылан мырза? Енді бұл қазіргі мынау соңғы биыл қабылданған заң, ардагерлер туралы заң, бұнда адамдардың бәрі бұл қазір қосылды, мына тәжік ауған границасында болған әртүрлі жерлерде болған бір осының қазір дұрыс болмай, осы заңға біздің жігіттердің көңілі толмай, президентке де парламентке де бәрі жерге бұлар өздерінің пікірлерін айтып жатыр. Енді әр жерлерде бірігіп сөз ұйымдастырып жатыр, айтып жатыр. Енді дұрыс шешім береді деп ойлаймыз. Жаңа да бір сұрай кететін, біздің Ауған соғыс ардагерлерінің бәрі міне алтыққа тақап қалды. Көбінің денсаулығы жоқ, көбі жараланған, көбінің контузиясы бар. Осы біздің пенсияның жасын, зейнетақы жасын бір 60 жасқа осы мына сіздерден де көріпсіз, қала қарап отырған ел тыңдай ма деп 60 жасқа бізге шешіп берсе жақсы болар еді деп ойлаймыз. Енді біздің жігіттердің сұрап жатқан, жазып жатқан жоғары жаққа осы ұйымдардың біздің хаттары бәрі бар, оның бәрін тыңдап бізге бір шешім береді деп ойлаймыз. Енді шыны керек, жыл сайын осы біздің Ұлы Отан соғыс ардагерлерінің қатары сиреп бара жатқанына қарамастан, жылына бір ғана оларға құрмет сый сияпат көрсетіліп жатады. Және кей жағдайда өкінішті оқиғаларда тіркеледі. Мысалы, күні кеше өздеріңіз білесіздер, Шығыс Қазақстан облысында ардагерге үйіне барамыз деп уәде еткен әкімдік кейінгі күні бармайтындарын айтқан. Және оған не себеп дегенде оның шылым шегетіні деп ескерту жасапты. Бірақ кейін облыс әкімі Даниал Ахметов кешірім сұрап, міндетті түрде жеңіс күнінде құттықтауға барамыз деді. Мәселені оң шешкен әрине қуанышқа орай. Бірақ мұндай жағдайлар жылына бір міндетті түрде тіркеліп тұрады. Бұл нені білдіреді? Жалпы біздің... Мен осы ардагерлер заңына кішкене қосымша айтып кетейін. Мына 2020 жылы мамыр айында ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жарлығымен ардагерлер заңы қабылданды. Әрине бұл ұзақ талқылау болды. Енді заң қабылданды, ол да бір көрсеткіш шығар, бірақ дегенмен де әлі Ауған соғысының ардагерлерінің мына көкейінде жүрген мәселелер шешілген жоқ. Оны да біздің ардагерлер қазір талқылап жатыр, ұсыныс болып жатыр. Енді заң болғасын мен ойлаймын, оған қосымша өзгерістер толықтыруға болады деп. Мына Ұлы Отан соғысының ардагерлері әрине біз құрметтейміз, ақсақалдар солардың жолымен жүрдік, мына Ауған соғысының ардагерлері солардың тәрбиесін көрдік. Қазір біз ойлаймыз, біз осы 30 жылдан бері айтып келетіміз, сол патриоттық тәрбиенің эстафетасын жаңа біз осы Ауған соғысының ардагерлері алдық деп. Сол себептен Ауған соғысының ардагерлері осы Ұлы Отан соғысына берілген барлық әлеуметтік жеңілдіктер сол Ауған соғысының ардагерлерінде болу керек. Өйткені біздер сол Кеңес одағының кезіндегі үкімет тапсырмасымен бардық. Ешқандай қаражат төлген жоқ. 18-20 жастағы жігіттер өз
бастарын бәйге жаңа өлімге тігіп, ішінандай жаңа қиындыққа қарамай, сот ең бастысы берген тапсырман орындады. Енді қазіргі таңда да біздің елімізде әлеуметтік жағдай жасалып атыр, жасалмады деп айтпаймыз. Бірақ дегенмен де әлі көптеген мәселелер бар. Енді мынау 9 майға... Иә, техникалық ақаулар бар сияқты. Бабылан Мырза, дәл осы сұрақты көріп өскендеріміз ғой, біздеміз осыларды ары қарай жалғастырып жастарға тәрбие беруде өзіміздің үлесімізді қосамыз деп ойлаймыз. Бізде сол басталып жатырмыз. Ал енді жыл сайын аталып өтілетін жеңіс күні қандай да бір тәрбие бере алып жатыр ма біздің мына жас ұрпаққа? Қалай ойлайсыз, не үйретіп жатыр, не түйіп жатыр? Бізге міне кешеден осы 2-3 күннің ішінде Бәленбай мектеппен онлайн конференциялар өткізіп, жастармен неше түрлі Жас Ұлан деген әртүрлі патриоттық ұйымдар, институттар, солардың бәрі бізге шығып, солармен әңгіме жастарға түсіндіріп, мына соғыс дегеннің қандай екенін, жастардың өзінің мына келешекке дайын болу керек екенін, елін жерін қорғау керек екенін туралы біз өзіміздің ойымызды, өзіміздің сол кездегі көргенімізді айтып, білгенімізді көрсетіп айтып отыруға тырысамыз. Енді мен осы ардагерлердің артында біздің ғой, ардагерлердің бәрі қазір енді азайып қалды ғой кісілер. Енді ардагерлер саны азайып жатқанымен қарттар саны көбеюде. Мысалы, 2050 жылға қарай 65 жастан асқан адамдардың саны 2019 жылмен салыстырғанда 2 есе артып, 3,4 миллион адамға жетеді. Бұл туралы Біріккен Ұлттар ұйымының баяндамасында айтылған. Зерттеу нәтижелері, соның ішінде COVID-19 пандемиясы аясында Қазақстанның халықтың демографиялық қартаюының ерте сатысында екенін көрсетті. Қарттардың жалпы халық санындағы үлесі 2019 жылғы 7,5%-дан 2050 жылы 14%-ға дейін артады екен. Қарттардың болғаны жақсы ғой әрине, бірақ оларға көрсетілетін құрметті де айту керек шығар. Қазіргі кезде жасалып жатқан әлеуметтік төлемдерді айттық енді, ал құрметке келсек, тиісті деңгейде ме? Енді бұл жағынан әлі де бұл кезіндегі Совет үкіметімен салыстыратын болсақ, әзірде бізде аздау. Бізде қазір қазақстандық патриотизм дейді, әртүрлі ұйымдар шығып жатыр, әртүрлі осындай сөз немене ұжымдар сөз қозғап жатыр. Дегенмен де бұны сол әлде институттың көлемінде, колледждердің, мектептердің көлемінде әлде жүргізу керек пе деп ойлаймыз. Жалғастырып, бұл енді келешектің мына сатысында болатын шығар деп ойлаймыз. Енді осы орайда айта кетейін, жеңіс күні қарсаңында Ұлы Отан соғысы ардагерлерін жарыса құттықтаған шенділер мен қоғам белсенділерін саны бүгіннен бастап артты. Мәселен, Қарағанды облысы әкімшілігі бір ардагерге 1 миллион теңге беретін өткен айда ғана жар салып айтқан. Осы ретте кеншілер мекеннің еріктілері атаулы мерекеде ғана еске алу адамдыққа жатпайды деп санайды. Тақырыпты тілшіміз Айман Сағатай жалғастырады. Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне тек жеңіс күні ғана емес, жыл бойы қол ұшын беріп оларға бір сағаттық болсын уақытын бөлетіндердің қатарында қарағандылық Зара. Бүгінде қайырымдылық ісін жасап үлгеруге асыққан ол жұмыс уақытына дейін азық түлікпен артына балуды жөн көріпті. Жаны сүйетін іспен айналысқанына 6 жыл болған жан Ұлы Отан соғыс ардагерлерін бір сәтке елеусіз қалдырмаған. Сейчас у нас осталось 22 ветерана. Қарағанды қаласында 22 Ұлы Отан соғыс ардагері қалды. Олардың барлығының бала шағасы жетілген. Сондықтан оларға әлеуметтік көмек қажет емес. Қарияларымызға еститін құлақ болса жеткілікті. Ал көбіміз тек жеңіс күні ғана елеп жатамыз. Мен әр ай сайын әңгімесін тыңдап азық алатын жанмын. Детская команда хоккейной школы «Юность 2013». Решим поздравить вас, наших ветеранов.
Міне кейіпкер сөзінің дәлелі. 8 жастағы болашақ спортшылар мереке алдында ардагерлерді құрметтеп, гүл шоқтары мен жылы ілтипаттарын білдірді. Ал 97 жастағы Серафима Пономарёваның қуанышында шек жоқ. В 41-м году заканчивали среднюю школу. 23 июня должен быть выпускной вечер, а 22 июня началась Отечественная война. Спасибо всем ветеранам, что дали нам жизнь. Біз ардагерлерді өз көзімізден көріп тұрған соңғы ұрпақ боламыз. Қарияларымыздың ерлігін ұмытпау керек. Мен ол кісілерді мақтан тұтамын, әр ерлігін бағалаймын. Қарағанды облысы бойынша бүгінде 47 ардагер болған. Оның үшеуі өкінішке орай өткен аптада көз жұмды. Қалған 44 Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне мереке қарсаңында жергілікті билік 1 миллион теңгеден әлеуметтік көмек жасамақ. Арасы сиреп бара жатқан асылдарымыз қаражатты емес, көңілді қалайтыны анық. Айман Сағатай, Дмитрий Обрек, Атамекен Бизнес арнасы, Қарағандыдан. Көңілді қалайтын тек қана Ұлы Отан соғысы ардагерлері емес, сонымен қатар басқа да соғысқа, қақтығысқа барған адамдар бұл тізімде екені белгілі. Солай емес пе, Баблан Мырза? Баблан Мырза? Сіздерге осылай құрмет көрсетіле ме? Ұжымымыз бар, енді бізінде мұны Астананың өзінде 1200 адам тұрады, біздің өзіміз құрылымыз бар. Сол мұна әлеуметтік жағынан болмасын, мұна денсаулық болмасын, қай жағынан болмасын, олар қатысып, әрбір мұна министерствоға неге шығып, біздің арызымызды, сөзімізді жеткізіп отырады. Енді олыз енді бізді қорғап, қолпаштап деген сияқты, оларға да рахмет айтамыз. Сонда енді бұл ары қарай жалғаса береді деп ойлаймыз. Біздің ардагерлерді ешқашан ұмытпайды деп ойлаймыз. Уақыттың еншісіндегі нәрсе шығар. Жангелов Мырза, сіз біраз байланыстан ажырап қалдыңыз, сондықтан бағанағы өзіңіздің ойыңызды жалғастырсаңыз. Жалпы қазіргі кезде мына жас ұрпақ тарапынан, мемлекет тарапынан жасалып жатқан соғыс ардагерлеріне, қақтығысқа барған жауынгерлерге жасалып жатқан жағдайлар жеткілікті ме, қолдаулар? Қазіргі таңда біз жоғарыда айтып кеттік. Былтыр 20-шы жылы ел президенті жарлығымен мына ардагерлер заңы қабылданды. Дегенмен де Ауған соғысының ардагерлерінің тағы ұсыныстары бар. Өйткені мынау Ұлы Отан соғысына теңестірілген болғасын, біз қанша жыл теңестіріліп келдік. Ұлы Отан соғысына беріліп жатқан әлеуметтік жәрдемдер осы Ауған соғысының ардагерлеріне берілу керек деп есептейміз. Өйткені қанша жігіт біздің қазір ардагерлер көптеген мүгедектер, әр топтағы мүгедектер бар. Оған енді біздің мына қоғамдық ұйымдар, облыстық, республикалық қоғамдық ұйымдар өздерінің қолынан келгенше көмектесіп жатыр. Мемлекет тарапынан да әрине бар, мына арнайы жәрдемақы тағайындалып жатыр. Бірақ оның көлемі әрине көңілге көншітпейді, өйткені мынау дәрі-дәрмек қымбат, басқа да әлеуметтік жағдайы бар. Сол себептен ол заңға толықтыру керек деп ойлаймын, мынау ардагерлер. Оған қазір мына комиссия құрылып, Ауған соғысының ардагерлері өздерінің ұсынысын айтып жатыр. Мен ойлаймын, осы болашақта сол ардагерлердің заңы жаңағы қосымша Ауған соғысының ардагерлерінің барлық мұң мұқтажына сай қабылданады деп. Бірақ оны ұзақ созбай, өйткені жаңағы біздің қарыласымыз айтып жатыр ғой, қазір ең жас ардагер 50-ден асып кетті. Анау алдыңғы 79 жыл барған Ауған соғысының ардагерлері қазір 60-тан асып, 70-тен асқан ардагерлер бар. Сол себептен ол бүгін керек. Сол себептен мен ойлаймын, осы жақын арада шешіледі деп. Оған біз ұсынысымызды айтып жатырмыз. Яғни Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен Ауған соғысы ардагерлерінің дәрежесін теңестіру керек. Әрине, әрине. Мен тағы айтып кетейін, басқа да біздің қақтығысқа қатысқан біздің сарбаздар бар, әрине, Қазақстанның. Оларды да сыйлаймыз, өйткені оларда одан тапсырмасымен барды қазір егемендік Қазақстанға. Бірақ дегенмен де мына Ауған соғысының ардагерлері ерекше тапсырманы орындап, сол тағы айтайын, 18-20 жастағы қанша біз
жігіттеріміз қыршында кетті. Қанша жігіт мына мүгедек болып қалды. Сол себептен мен ойлаймын, мына біздің берген ұсыныстар бәрі қабылданып, біздің Алуан соғыс ардагерлері өзінің деңгейіндегі жаңа жәрдемақыны алады деп. Мына аудан белгілікті енді бізге берілген уақыт аяқталуға жақын, сондықтан халық пікірін тыңдап алсақ, Ұлы Отан соғысы туралы олар не біледі екен, пікірлерін бірге тыңдайық. 1941 жыл сол июньнің 4-ті деймін, қателеспесем, сол кезде басталды соғыс. И сол кезде басталды, 1945 жылы аяқталды, соны білеміз. Рейхстагқа не туды тіккен Қошқарбаев атамызды білеміз, Бауыржан Момышұлы атамызды білеміз, гвардия бастарын басқарған. Сосын ұшқыштарымыз бар. Хиуаз деген аты әлі көпке танымал емес әйел кісі. Соны білеміз. Енді ол кезде мысалы Бауыржан Момышұлының ерлігі, әлемі мәншігіміздің ерлігі, жаңағы Рейхстагқа ту тіккен Қошқарбаевтың да ерлігі мысалы есімізде. Сол енді ондай соғыс болмасын, бейбіт елде өмір сүрейік. Ұлы Отан соғысы туралы біз 41-45 жылдар болған білеміз. Біздің Қазақстан СССР-дің ішіне кіріп, бәрі Германия соғысқан білеміз. Содан жеңгенін білеміз. Біздің ұлы көптеген батырларымыз бар екен білеміз. Бауыржан Момышұлы, Мәншүк Мәметова, Әлия Молдағұлова, Рейхстагқа ту тіккен Рахымжан Қошқарбаев туралы. Ұлы Отан соғысы 1941-1945 жылдары болған. Рейхстагқа ту тіккен Рахымжан Қошқарбаев, ода Бауыржан Момышұлы, Әлия Молдағұлова, Мәншүк Мәметова секілді ата-апаларымыз ерлік көрсеткен. Оларға көптен көп шексіз алғыс білдіреміз, себебі біздің бірден бір бөлігіміздің елімізді, жерімізді аман сақтап қалған. Ұлы Отан соғысы 41 жылы болды. Мен әкем соғысқа қатысқан. Қуантарлығы әрине, халықтың дені Ұлы Отан соғысы туралы жақсы білет, ақпараттары бар ол туралы. Енді бізге берген уақыт аяқталуға жақын болғандықтан соңғы сауалды қояйын, және оған қысқаша ғана жауап берсеңіздер. Әлем елдері Ұлы Отан соғысынан сабақ ала алды ма? Қалай ойлайсыздар, Бабла мырза? Біз ойлаймыз, осы сол отан соғысынан кейінгі сабақ шығар, міне қаншама жыл соғыс жоқ. Ауған соғысы дейміз, онда 10 жылға соғылды. Басқа мемлекетте болған қатты, одан бір қате бұл жерлері елдің қазір түсіндіріп жатқаны. Бұл соғыс жоқ. Ауғанстан мемлекетімен соғысқан жоқ бұл. Осы басталып жатқан терроризм мен Ауғанстан мемлекеті бізді шақырды ғой. Осыны шатастырып алады қазіргі кезде. Ауған халқын барып 2 миллион халықты қырып тастады деп бізді неше түрлі сөздер айтып, мына интернетке салады, бұл ұят нәрседе. Осыны түсінсе деп ойлаймыз, дұрыстап түсіндірсе осыны жеткізсе деп. Жангелді мырза. Әрине, мына Ұлы Отан соғысы екінші рет дүниежүзілік соғыс қой. Біздің жалпы әлемде үлкен зардап әкелді. Көптеген елде мына сабақ алып жатыр деп ойлаймын. Әсіресе мына Кеңес одағындағы қазір республикалар, оның бәрін біз жылда ұмытпаймыз. Бірақ дегенмен де осы соғыстың болмауын, алдын алуын, сол үшін мына көптеген жұмыс жасау керек, әсіресе жастармен. Онымен қазір ардагерлер айналысып жатыр. Жалпы түсінікті. Құрметті спикерлер, байланысқа шыққандарыңызға көп рахмет. Сіздерді алда келе жатқан жеңіс күнімен, отан қорғаушыларымен шын жүректен құттықтаймын.